сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біздің тақырыбымыз жалпы электр тоғы өзінің түріне қарай тұрақты ток және айнымалы ток болып бөлінетінін сендер физика курсынан білесіңдер. Бүгінгі тақырыбымыз тұрақты ток резисторларды тізбектей және параллель жалғау. Сабақтың мақсаты тұрақты ток туралы түсінік, кедергілерді параллель және тізбектей жалғау туралы түсіндіру схемасы. Енді сабағымыздың жоспары. Тұрақты ток туралы мәлімет аламыз, кедергілерді тізбектей және параллель жалғауын түсіндіру, тақырып бойынша тәжірибелік жұмыс жасаймыз. Содан кейін Kahoot қосымшасы арқылы сабақты бекітеміз, кері байланыс студенттерін. Енді сабақтың бағалау критерийлерін менсендердің алдарына қойып қойдым. Сол бойынша менсендерді сабақта осы критерийлер бойынша бағалаймын. Содан кейін үздік баға келесі слайд. Үздік баға, жақсы баға, қанағаттанарлық, қанағаттанарлықсыз баға қойылған кезде қандай жағдайда мен осы бағаларды сізге қоюын сендердің алдарында жаңағы парақшадан көре аласыңдар. Так, сабағымызды біз осы жаңа тақырыпты түсіндіре отырып, осы жаңа тақырыпта кездесетін терминдердің қазақша, орысша және ағылшынша жаңағы атауларын міне мынадай өздеріңіз слайдта көріп отырғандай қарастырамыз. Тұрақты ток, постоянный ток, рекаррент. Кедергі, яғни сопротивление, вари. Келесі тізбектей, последовательно, чайн. Параллель, параллель, параллель. Шам, лампа, лам. Ток күші, сила токи. Current string. Кернеу напряжение, вольтаж. Яғни электр тоғы, электрический ток, электрика, коррент деп, ағылшынша баламасы осындай болады. Енді ары қарай жалғастырамыз. Жалпы балалар, мен және сендерге айтып кеттім, ток, электр тоғы түріне қарай екіге бөлінеді. Сендер оны физика пәнінен білесіңдер. Қандай-қандай болып бөлінеді? Тұрақты ток және айнымалы ток болып бөлінеді екен. Енді сендер физикадан білесіндер, айнымалы токты өндіреді генераторлар. Электр генераторын үлкен электр станцияларын өндіретін білесіндер. Ал тұрақты токты бізге өндіретін нелер екен? Аккумулятор, жаңағы батареялар. Міне осылар арқылы біз тұрақты токты өндіре аламыз. Яғни аккумулятор. Яғни бұл аккумуляторда 12 вольттық кернеуменен бізді қоректендіреді, тізбекті қоректендіреді. Енді жалпы тұрақты ток дегеніміз қандай ток? Тұрақты ток дегеніміз уақыт өтуіне қарай параметрлері өзгермейтін токты біз тұрақты ток деп айтады екеміз. Яғни оның графигін біз сызатын болсақ, ток күшінің кернеуге тәуелді графигін сызатын болсақ, егер де уақыт өтуіне қарай параметрлері өзгермесе, графиқ қалай болады? Түзу, сызық болады. Яғни ток күші берілетін болса, яғни мына аккумулятордың өзінің, нормалды өзінің паспортында берілген ток күші 2,12 ампер деп жазылып тұр. Осы 2,12 уақыт өтуіне қарай өзгермейді, яғни графигі бізде түзу, сызық түрінде болады екен. Тұрақты ток бізге гальванның элементтері, батареялар, аккумуляторлар және тұрақты ток генераторынан алуымызға болады графигі түзу сызық. Келесі. Енді осы тұрақты токпенен қоректенген тізбекті қарастырайық. Яғни жалпы кедергілерді біз жалғаймыз электр тізбегінде параллель және тізбектей аралас жалғауымызға болады. Бүгін біз сіздерменен кедергілерді тізбектей жалғауды және параллель жалғауды қарастырамыз. Экранда көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде не берілген? Аккумулятор. Яғни мынадай аккумулятор берілген. Бұл аккумуляторға шам жалғанға неше шам? Екі шам және
кілт берілген, тізбеттегі тоқ күштерін өлшеу үшін, тоқ күштерін өлшеу үшін амперметр жалғанған. Бұл балалар кедергілердің тізбетте жалған. Бұл жерде кедергі ретінде не тұр? Шам тұр. Яғни шам кедергі ретінде беріліп тұр. Бұлар қорек көзіне қалай жалғанған? Тізбетте жалғанған. Яғни минус полюсінен шығып, плюс полюсіне бірінен кейін бірі тізбеттеп жалғанатын болса, ондай жалғанудың түрі тізбетте жалғану деп аталады екен. Енді осы тізбетте жалғануда тізбеттегі тоқ күші, кернеу және кедергісі қалай өзгереді? Оның шарттары қандай? Бұл тізбетте жалғанған кезде тізбеттегі тоқ күштері, жалпы тоқ күшін табу үшін не істейміз? Тоқ күштері барлық жерде бірдей болады екен. Яғни тізбетте жалғанған кезде қандай шама тұрақты болады дегенде сендер айтасыңдар. Тізбетте жалғанған кезде барлық жерде тоқ күштері бірдей болады. Ал кедергілері қалай өзгереді тізбетте жалғанған кезде? Бір-біріне қосылады. Яғни кедергілері қайтеді тізбетте жалғанған кезде? Артады. Ал кернеулері бір-біріне қосылады. Кедергілері бір-біріне қосылады. Бұл тізбетте жалғанудың несі? Шарттары. Тізбетте жалғанудың шарттары. Келесі слайд. Жаңағы мен формула түрінде көрсеткенді, мен енді жазбаша түрде. Так, жаңағы келесі шарттары. Яғни өткізгіштің барлық жерінде тоқ күштері бірдей болады. Кернеулері бір-біріне қосылады. Тізбетте қосылған өткізгіштердің толық кедергісі бір-біріне қосылады. Бұл тізбетте жалғаны. Енді өткізгіштерді параллель жалғаймыз. Бұларда не берілген? Аккумулятор берілген. Амперметр берілген. Кедергілер берілген. Яғни кедергілер шамдар берілген. Және кілт берілген екен. Бұл арада біз есімізге физика пәнінен қарастырған түйін және түйін және тармақ деген ұғымды есімізге түсіруіміз керек. Яғни тарамға дейінгі өткізгіш мына жерде бір нүктеден бірнеше өткізгіш шығатын болса, бұл араны қайтеміз біз тарам деп айтады екен. Ал енді бірнеше өткізгіштің бір нүктеге жиналуы бұл түйін деп аталады екен. Міне екі мына жерде міне қараңдар. Аккумулятордан шыққан өткізген жаңа тарамға дейінгі нүкте, одан уже екі тармақ, бірінші тармағына бірінші кедергі жалғанады, екінші тармағына екінші кедергі жалғанады. Тізбеттегі тоқ күштерін өлшеу үшін амперметрлер берілген. Енді жаңағыдай бұл осы тізбекті біз схема түрінде жазатын болсақ, схема түрі мынадай. Схема түрі жаңағы мына жерде өткізгіш, түйін, ой, тармақ және түйін. Кедергілер параллель жалғанады. Енді бұл параллель жалғануда шарттары қандай? Тізбеттің шарттары қандай? Параллель жалғануда тоқ күштері бір-біріне қосылады. Кернеулері барлық жерде бірдей болады. Кернеулері барлық жерде. Кедергілердің кері шамасы бір-біріне қосылады. Яғни бұл жерден біз көруімізге болады кедергілерінің қайткенін, азайғанын, кемігенін, және артты ғой тізбетте жалғанда кедергілер. Ал бұл арада параллель жалғанған кезде кедергілерінің азайғанын көруімізге болады. Шарттар және айтып кеттім, тоқ күштері бір-біріне қосылады, кернеулері барлық жерде бірдей болады, кедергілерінің кері шамасы бір-біріне қосылады. Келесі бөлімі, бұл біздің бүгінгі қарастырған тақырыбымызды бекіту бөлімі. Ол үшін сіздер мобильді телефондарыңызды қолдарыңызға алыңыздар.
қарай сұрақ. Тізбек деп қосуда қандай шама тұрақты болады? Тоқ күші кердеу кедергі. Қай шама тізбек деп қосылған кезде тұрақты болады? Так, бізде ең бірінші болып, дұрыс жауап берген Сұлтан. Келесі сұрақ. Параллель қосқанда тоқ күші қалай өзгереді? Параллель жауаптан кезде. Тоқ күші 0-ге тең болады. Тоқ күші, яғни бір-бірінен I1-ден аламыз I2-ні. Немесе жалпы тоқ күшін табу үшін I1-ді I2-ге қосамыз. Бір бала ғана дұрыс жауап берген жоқ. Сұлтан бірінші орында. Келесі сұрақ. Тізбекте қосқанда толық кернеу неге тең? Жақсы. Так, Сұлтан бірінші. Так, жоқ. Балжан бірінші орында. Параллель қосқанда тізбектің жалпы кедергісі қалай өзгереді? Параллель қосқан кезде тізбектің жалпы кедергісі артады, кемейді, өзгермейді. Қандай шамалар қалай өзгеретінде? Келесі сұрақ. Тізбек деп қосқанда тізбектің жалпы кедергісі неге тең? Тізбек деп қосқанда тізбектің жалпы кедергісі 0-ге тең болады. Бірінші кедергіден екінші кедергі алынады. Немесе бірінші кедергі мен екінші кедергі бір-біріне қосылады. Так, бірінші орынға Тимур шықты. Келесі сұрақ. Параллель қосуда қандай шама тұрақты болады? Тоқ күші тұрақты параллель қосқан кезде, кедергісі тұрақты, немесе кернеуі тұрақты дейді үшінші сұрақта. Так, біз бала дұрыс жауап берді. Алдан Тимур. Тізбек деп қосуда жалпы кедергісі қалай өзгереді? Келесі сұрақ. Тізбектегі тоқ күші барлық жерде бірдей болса, өткізгіш қалай қосылады? Тоқ күші барлық жерде бірдей қосылса, онда ол қосылудың қандай түріне жатады? Параллель қосылу, аралас қосылу, тізбектей қосылу. Енді үйге тапсырма кедергілердің параллель жалғануын үйде қарастырып, ондағы параллель жалғанған кездегі шарттарды өздерің қорытындысын жасап, дәптерлеріне жазып келесіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңізді өздеріңіздің алдарыңыздағы смайликтердің көмегімен көрсетулеріңізге болады. Рахмет, балалар. Сау болыңыздар.